Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting off licks in the bando. Legacies. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Free Johnny арнасы. Достар, бұл жаңа видео. Бұл видеоның атауынан көріп тұрғандарыңыздай, бүгінгі видеода мен сіздерге өте кереметтей обновление туралы айтатын боламын. Және де тегін наборларды қалай алуға болады, және де халявалардың барлығын қалай алуға болатынын барлығын көрсетіп, сендерге түсіндіріп айтатын боламын. Олай болса, видеоға кеттік. Достар, бірінші жаңалыққа келетін болсақ, міне, осындай суретте көріп отырғандарыңыздай, кереметтей промокод шығатын болады. Бұл промокодтың ішінде бір оружейный джекпоттың купоны және де екі золотой джекпоттың купоны плюс аватарка беретін болады, достар. Теп тегін оружейный джекпотты айналдырып, теп тегін бір скинді түсіріп алуға болады, достар. Олай болса, екінші жаңалыққа кеттік. Екінші жаңалыққа келетін болсақ, бұл халява, достар. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, өте кереметтей осындай халява болайын деп жатыр, достар. Бұл халява болуы мүмкін, бірақ та, достар, бұл мүмкін. Өйткені бұндай, достар, бұл халява өтірік секілді негізі, 50% шын, 50% өтірік. Неге десеңіздер, бұл жерде жазылып тұр, бір күн ойынға кірсең ғана барлығын тегін бере саламыз деп тұр. Бұндай жомарттық бұл Free Fire'да болуы мүмкін емес негізі. Бірақ та, достар, енді шығып қалуы да мүмкін. Біз үміттенеміз не болса да. Олай болса, үшінші жаңалыққа кеттік. Үшінші жаңалыққа келетін болсақ, бұл лутбокс жайлы. Бұл лутбоксты, міне, көріп тұрғандарыңыздай, ішінде екі набор бар, достар. Өте кереметтей екі набор бар. Және де көріп тұрғандарыңыздай, смайликтің суреті тұр. Бұл смайлик не үшін керек десеңіздер, қазір мен төртінші жаңалықта айтатын боламын, достар. Олай болса, төртінші жаңалыққа кеттік. Достар, төртінші жаңалыққа келетін болсақ, ол обмен деп аталады. Міне, суретте көріп отырғандарыңыздай, жаңағы смайликтерді жинап, достар, осындай кереметтей заттарға обмен жасауға болады. Міне, достар, көріп тұрғандарыңыздай, осындай сөмкелерге, осындай рюкзактарға ауыстыруға болады. Бірінші, екінші, үшінші уровень сөмкелер, достар. Бірақ маған бұлар ұнамады, онша емес екен, достар, ескі секілді. Бірақ та, достар, бұл жерде маған ұнағаны, маған оружейный джекпоттың купоны қатты ұнады, достар. Соны ғана алуға болады енді. Қалғандары маған өте, өте қатты ұнамады енді, бірақ бәрі халява, достар, бәрі тегін болады. Олай болса, бесінші жаңалыққа кеттік. Достар, бесінші жаңалыққа келетін болсақ, бұл бесінші жаңалығымыз халява деп аталады. Міне, суретте көріп отырғандарыңыздай, өте кереметтей наборды тегін, теп тегін алуға болады және де лутбокстарды да теп тегін алуға болады. Бар болғаны осындай заттарды жинасақ болды. Смайлик бар арасында және де бір екі заттар бар. Осының бәрін жинасақ та болды и ауыстырып алуға болады обмен жасап. Осындай халявадан құр қалып қалмайық, достар. Олай болса, осымен видеомыз аяқталады. Осымен біздің халяваларымыз бітті, достар. Енді тағы да бір екі жаңалықтар болса, мен смело видео шығарып, сіздерге бәрін айтатын боламын. Сол үшін давайте арнаға тіркеліп, колокольчикті басып, лайк басып, комментарийге өз пікірлеріңізді жазып кетіңдер. Сіздермен болған Фри Джонни. Бәріңізге сәттілік, давайте.